Достар, жалпы жігіттер мынандай мопедтер келген. М8, М8. Жалпы без пробег барлығы без пробег. Арғы шетте тұрған бір ақ ұштық қана қалды. Бұл танк. Танк бір ақ ұштық, бағасы вообще әдемі баға. В общем, жігіттер, мынау мопедтің барлығы төрт ақ ұштық мопед өзі. Төрт ақ ұштық мопед. Бұларды не үшін шығарып жатырмыз видеоға? Жалпы бұлардың бағасы өте әдемі болғаннан кейін бағасы деген андай білмеймін, енді базардағы бағаларға қарағанда енді бір андай не да бұл ше вообще арзан бағада. Сол үшін бұл видеоға түсіріп жатырмыз. Жалпы алатын адам болса жалпы хабарласамыз, жазамыз. В общем, бағаларын айтып кетемін қазір. Жалпы учет жағынан келетін болса, жігіттер, учет жағынан учетқа бұл смело қоюға болады. Біз сіздерге барлық құжаттарын береміз, барасың, соңға барасың. 11.000 теңге ма, 14.000 ба, бұл құясың, ит салып, в общем, атыңа тіркеп аласың. В общем, жалпы аккумулятордан шеш тастағанбыз. Аккумуляторын қазір қосып алатын адам болса келсін. Жігіттер, бірінші мен айтайын, мына жерде бар ғой, ең бірінші келген кісіге, мына танк бар ғой, мына танк бірінші келген кісіге бұның бағасын 320 деп тұрмыз. 320. Ең бірінші келетін кісі конкретный клиент болса бар ғой, 320 емес, өзі бір ақ ұштық танк. Ол кеше болған, екеу алып кетті оны, өзі бір ақ ұштық танк. Бағасын бірінші келген клиентке қалайсыз болады? Бірінші келген клиентке, в общем, нормальный бағада береміз, жігіттер. В общем, нормальный бағамыз беріп. Мынау М8 қарасы, көгі, серебристый светі бар. В общем, бұлардың да бағасы нормальный баға қыламыз. Бағасы 270 деп тұрмыз, 270 емес. Короче, бірінші келген 3 клиентке бар ғой, конкретті айтамыз. Бірінші келген 3 клиентке бірақ бере саламыз, жігіттер. Мына жайдан жай видеоға түсіріп шығарып жатқан жоқпыз. В общем, үшеуі бірінші келген клиентке үшеуінде нормальный бағадан береміз. 270 емес, нормальный скидка қыламыз. Келіндер, жігіттер, өзі үшеуі қалды, танк біреу қалды. Жалпы күтеміз. Адресіміз Бөкейханов 23, жігіттер. В общем, адрес Бөкейханов 23, Тұрасан бойында орналасқанбыз. Номерге хабарласамыз, экран бар, ана жерде экранның бетіне жазып қойғанбыз, экран бар несі. Жалпы сол жігіттер, WhatsApp-қа жазамыз, TikTok-қа өтеміз, жазыламыз, сол хабарласамыз.